Келер жылдың сәуір айынан бастап Англия дәрігерлері мен медбикелері түгел ковидке қарсы екпе алуға міндетті. Бүгінде медицина қызметкерлерінің 90% коронавирусқа қарсы екпенің қос дозасын салдырып үлгерген. Бірақ 103 мыңдай маман вакцина алуға әзірге асығар емес. Ал ертеңнен бастап қарттар үйінің қызметкерлеріне түгел екпе салынады. I have concluded. Денсаулық сақтау және әлеуметтік көмек саласындағылар түгел екпе алу керек деген ұйғарым жасадым. Біз халықты медицина қызметкерлерінің өзінде індеттен қорғауымыз керек. Науқастармен тікелей жұмыс істемейтін және денсаулығына байланысты ғана кей тұрғындарға вакцина салдырмауға рұқсат.